бәріне сәлем бүгін біздің достарымызда той болайын деп жатыр соған дайындаламыз бүгін ә, сол үшін балалардың заказдарын істеп анау мынаусын дайындап магазиннен алып беріп сөйтіп тасап кетейін деп жатырмыз видеосында көп мақ қалған ғой өйстіп булочки аштып едім күшті шыққан ғой әншейінде қонақ күтетін кезде дұрыс шықпай қалады ғой осындай кезде ерекше болып шығады өйстіп жүрекшелерді әртүрлі формада балаларыма күштілеп істеп бердім енді керемет болып көтерілген ғой варенный сгущенка салдым ортасына қараңыздаршы оны деген видеоға суретке түсіріп үлгеріп жатырмын ертең оқырмандарыма саламын деп ше сөйтіп күштілеп тұрып осындай булочкиді пісіріп тамақ шәйларын барлығын беріп реттеп өзім дайындалып жолдасым екеуміз және де көрші достарымыз барлығымыз шығып кеттік тойға тойға, тойға келсек осындай әдемі аппақ көйлек киген қыздар тойда енді ашып беріп жатыр екен келе сала өйстіп кола құйып жігіттеріміз өздері қызмет етіп жатыр мына жерде мінекей осы достарымыз жолдасының класстастары ғой барлығымыз бірге шықтық ә, жолдасының класстасының жаңағы мамасының жетпіс жасы және де баласының ең кенже баласы сүндет той тойы болып жатыр соған келіп қалдық осындай бамбанеркилар бар дастарханды күштілеп тұрып дайындап тастаған мінекей анамыз жетпіс жас қайнар сүндет той деп бізге де жұқғысты болсын құдай қаласа Бізде ұл кестіріп сүндет той жасауды алла нәсіп етсін деп сөйткі жатырмыз мына жердетамақ одан кейін жетпіс жас тойлап жатқан апамыз немерелермен балалары келіні барлығы шықты өйстіп бір айналып өту керек қой енді ана жерде шашу -ша, туған туыстарын барлығы құттықтап мә таласып алып жатырмыз ғой шашуды сөйтіп одан кейін жаңағы қызының баласының немерелері бәрі осындай роза гүлмен шыққан күшті болып ше сосын мына сүндетке отырылып жатқан баланы осындай таққа отырғызып шығарды күшті көрімдікті енді өлтіріп жинап алды күштілеп тұрып алдымызға өйстіп балықты ананы мынаны алып алғанмыз ғой короче оны жемейміз да білмеймін ана официанткалерда келіп алдымызға қойып қойып кетіп жатыр ғой жолдасым бір осындай сувенир ұтып алды одан үлкен кісілер батасын беріп сөйтіп тойымызды ашып берді одан кейін уже жай жайдан тостқа шығып жатыр барлығы ақ тілектерін айтып мен мына жерде ұрып тамақ жеп жатырмын қарным ашып кетті сонымен мына жерде пирожки мен ә, сосын салат бар екен күшті нежный салат ше сонымен сок ішіп алдым одан кейін мына пирогты жейін десем ә ұнамады онша емес екен ше жеп көріп едім сонымен қоя қойдым одан кейін алдымызға ас келді осындай бірінші қамыр тамақ беріледі ғой барлығы келіп үш жерден қойды өйстіп өте дәмді болған ғой күштілеп тұрып алдымызға салып салып жеп алдық оырып одан салаттардан жедік ауыз ә, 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 тиіп барлығынан тамақ жеп жатқан кезде мына биші қыздар тағы да жылтырап күшті болып шықты негізі мына той үш жүз адамға шақ жасаған ғой күшті өтті негізі той деген сөйтіп енді асқазанымызды қорыту үшін осылай ортаға биге шықтық барлығымыз құрдастармен билеп ортаны бермей тастап жүрміз ғой тойдың ортасында сосын осындай ойындар ұйымдастырды түрлі ше негізі де қызық қой көп сөйлей бергенге қарағанда деймін да сонымен сыйлықты енді көп қылып алыпты бір қарасам жігітім ортаға шығып кеткен өйстіп би жарысына сөйтіп осындай сыйлық ұтып алды одан кейін мынандай ойын бар екен ғой ақшаны қойып он мың теңгені қояды и шпагатқа отырып мына ақшаны алу керек мына жігіттен пысық екен екі қолын тіреп алып он мыңды оңай алып жатыр да әр нәрсенің өз қиыншылығы бар ғой мына жерде на шпагатқа отырып іштей қолды тіремей ана ауызбен тістеп алу керек екен ешкім ала алмады мына жігіт сразу қайтып кетті ғой қой шалбарым жыртылады деп сонымен той иесінің өзі ұтып алды он мың теңгені содан ортаға торт келді мына тортты кесіп енді ә, апамызға жаңа шөберелері бар екен сол шөбересінің қолынан торт жегізірейін деп жатыр мына жерде сыйлықтарын беріп бір біріне енді табыстап жатыр тос айтып дегендей өте көп ағайынды екен ағалары да әпкелері де сонымен енді тойдың несі той бастар ғой білесіздер барлығын асыға күтетін сөйтіп бастарымызды алып алып тыңқиып отырдық қараңыздар Қаның бәрін сұпырып кеткен ғой той енді күшті болды ең соңында өзіміз қалып осылай билеп бір қарасам жігітім бір қызбен өзінче билеп жатыр мына жерде